Үнсіз сүю ең дұрысы сияқты. Неге бірақ көзден мұңым жиі ақты? Қауызында ашылмаған гүлдейміз, жүректей мат сақтаған ар ұятты. Жасырынған бұлт артына ай сынды. Сезім жыры толқып барып жай тынды. Сенің көлдей мейіріміңе шомылтып, нұрға малып ұсынамын байтымды. Сүйген жүрек жалтаруды білмейді. Сырын шертіп, кейде іштей сөйлейді. Үрлей берсең, сезім шоғы маздаған, ең ғажабы бір тұтанса сөнбейді. Елітеді, ерітеді балқытып, тасынтады дариядай шалқытып, жүрекке жан енгізеді қан тулап, 62 тамырыңды шарқ ұрып. Авторы Камиля Дүйсекбаева, оқыған Фариза Хазиқанқызы.